Сәлем достар, сіздермен бірге кино айтушы. Мен бүгін сіздерге 2012 жылы шыққан «Папа Досвидос» фильмінің қысқаша сюжетін баяндап беретін боламын. Ендеше, кеттік. Донни Бергер өзінің сүйікті музыкалық группасының концертіне 2 билет сатып алды. Еш қысылмайтын жасөспірім концертке бірге баруды мұғаліміне ұсынды. Оның батылдығына таңғалған мұғалім сабақтан кейін оны сыныпта алып қалды. Сөйте жыл бойы мұғалімнің өзі Донниге тиім салынған сезім сезініп жүрген екен. Осы екеуінің арасында құпиялы махаббат хикаясы пайда болып, бір күні бұл махаббаттары бүкіл мектепке белгілі болды. Осы оқиғадан кейін Донни құрдастарының көмегіне айналады. Арада бірнеше уақыт өтіп, олардың махаббаттары бүкіл жұртқа белгілі болған кезде, Мэриді заңсыз әрекеттері үшін 30 жылдық түрме жазасын тағайындайды. Оның үстіне мұғалімнің оқушымен махаббаты оған бала сыйлапты. Ал туылған нәрестені сот Доннидің қамқорлығына беру туралы шешім қабылдайды. Бала 18-ге толмайынша. Бұл оқиға Донниге қоғамдық танымалдылық алып келді. Оны көптеген телевизиондық шоуларға шақырып, журналдардың бетінен түспей көптеген ақша таба бастайды. Арада бірнеше жыл өтті. Бұрынғы танымал жігіттен ештеңе қалмаған. Ол өзін қирап қалайын деген көлігімен келіп түстен кейін пивош еді. Ал заңгерінен оның салық бойынша қарызы 43 мың доллар құрағанын біледі. Үлкен көлемдегі гонорар алған Донни ешқашан салық төлемеген екен. Олар өз автоматты түрде ұсталып қалатын шығар деп ойлап. Егер осы апта соңына дейін белгіленген соманы төлемейтін болса, ол 3 жылдық түрме жазасын арқалап кетуі мүмкін. Байғұстың қалтасында бар жоғы 28 доллар бар екенін білген заңгер оған 2 нұсқа ұсынды. Нью-Йорктегі марафонға қатысатын семіздің жеңісіне бәс тігу, немесе өзінің мұғалімнен қалған ұлынан көмек сұрау. Алайда Хан Соло деп аталған бала 18 жасқа толғаннан кейін әкесінен кетіп қалған. Сол сәттен бері онымен байланысқа шықпапты. Бұл уақытта болашағы жарқын дәл сол Питерсон өзінің жұбайы Жемимен кездесті. Ол екеуінің келе жатқан тойын журналдың басты бетіне шығарған ерекше қуанышпен көрсетуде. Бірақ Питерсон бұған аса қатты разы емес. Оның ойынша үйлену тойларын бүкіл жұртқа жария ету артықтау. Өзінің бас алмайтын орнында ішімдікке салынып отырған Донни ақшаны қайдан аларын білмей басын қатырып отыр. Бұлай жүргенім жарамас деп газеттен жұмыс қарайын деген Доннидің көзі баласының суретіне түсті. Хан Соланың өз есімін өзгертіп, арықтап кеткеніне қарамастан, Донни бұның өз баласы екеніне сенімді. Оның баласы өзінің өткен шағындағы әкесімен мүлдем байланысқысы келмейтін секілді. Ол өз есімін өзгерткен, оның үстіне өзінің өмір жолы туралы орынға, ата анасының көлік апатынан қайтыс болғаны туралы жазыпты. Бұл уақытта Петерсонның өзі болашақ жұбайы мен оның ата анасын бастығының үйіне алып келді. Бастығы оларды жылы қарсы алып, Петерсонның атқарып жатқан жұмыстарына мақтау сөздерін айтады. Көп өтпей оларға Жемидің шындыла уағасы қосылып, Петерсонға егер қарындасымды жылататын болсаң аяғыңды сындыратын боламын деп қорқытады. Бұл уақытта жұмыс іздеп жүрген Донни кезінде өзі танымал болған кезде ісі түскен студияға келеді. Бұл жерден бұрынғы танысы рэперді кездестіріп қалды. Қызығы рэпер Ванилла Мэри мұғалімнің ұлы болып табылады екен. Анасымен байланысы болған үшін оны жақтыра бермейтін рэпер оған көмектесуден бас тартты. Бір жағынан оның өзінің басында қиындықтар бар. Кезіндегі танымалдылығын жоғалтқан рэпер енді тауық аяқтарын сатуға мәжбүр. Ескі достардың кездесуі төбелеспен аяқталып, оларды шоумен Рэндалл Морганның өзі тоқтатады. Онымен кездесуді пайдаланып қалғысы келген Донни оған шоуды қайта бастауды ұсынып, оған керемет идеясы бар екенін айтады. Оның өзінің бұрынғы махаббаты мұғалім Мэримен қайта қосылуы. Алайда тек рейтингті ойлайтын Морган оған балаң Петерсонды алып кел, сонда мен саған 50 мың доллар көлемінде гонорар беретін боламын деп уәде етеді. Осылай ертесіне Донни баласының бастығының үйіне барады. Ол еше алмастан ішке басып кірді. Бұл уақытта онда жиналған қонақтар тамақтанып отырған болатын. Петерсон әкесін көріп шошып кетіп, оны қалай таныстырарын білмей, ескі досым деп атайды. Үй иесі қонақжайлық танытып, оны үстел басына шақырды. Петерсон кейін әкесін бөлек бөлмеге алып кетіп, сен мұнда не істеп жүрсің деп айқайлай бастайды. Петерсон оның ақша сұрауға келгеніне сенімді. Донни болса ойдан оқиға құрастыра жөнелді. Оның көптеген жылдар бойы көрмеген анасы өлім аузында жатқанын айтып, осы аптада оның тойы болатын сенбі күні оған бару керек деген айтады. Бірақ Петерсон өсем де бармайым деп тұрып алды. Кейін әкесінің тәрбие берудегі қателіктерін айтып, оны айыптай бастайды. Көп өтпей жеме келіп, Петерсонға оны сыртта қонақтар күтіп отырғанын ескертті. Донни де онымен қосылып сыртқа шығып, қонақтармен оңай тіл табысты. Тіпті араларындағы біреуі оның бұрынғы тележұлдыз екенін біліп қойды. Доннидің пайда болуы Петерсонның әбден зығырданын қайнатты. Тіпті досының өзі Донниге той салтанатындағы куәгерліктің орнын босатып береді. Кешке таман Жеми өзінің болашақ күйеуіне 12 мың доллар тұратын керемет той көйлегін көрсетті. Осыдан кейін олар Петерсонның ерекше ескі досын талқылап, Донни барлық отбасы мүшелеріне таратып берген кітапты көрсетеді. Қаламаса да кітапты ашқан Петерсонның көзі алғашқы бетке түсіп, онда Доннидің шын жүректен баласына қалдырған сөздерін көріп, әкесіне жылай бастайды. Осылай ертесінде той салтанаты жағажайға ауысып,
қызметкерлердің декорацияны дайындап жатқанын көреміз. Жеме қыздар мен келсе Петерсон жігіттермен кетті. Осылай жігіттер тобы спа салонда демала бастады, массаж, педикюр текті саттарда жасатып. Бірақ бұндай дүниелер Дониге мүлдем ұнамайды. Сондықтан ол жігіттерге демалысты басқа орында жалғастыру ұсынды. Осылай ол жігіттерді өзінің сүйікті клубын алып келеді. Олар бұл орында жақсы көңіл көтеріп, Дони қалған қонақтарды лимузинмен үйіне қайтарып өзі Петерсонмен жалғыз қалды. Осы жерде бір кездері оған Мэри сыйлаған сырғаны Петерсонға тапсырды. Бұны мен не істеймін деп кішкене күдіктеніп тұрған жігіт, ақыр соңында әкесінің көңілі үшін құлағын тесуге келісті. Бірнеше минут құлағымды тесемін деп қиналған жігіт ақыры сырғаны құлағына тақты. Тақ болғасын әкесіне өзінің нағыз еркек ретінде сезініп жатқанын мойындайды. Осыдан кейін әкелі балалы ескі досымен көңіл көтеру үшін жолға шығып, рефер Ванилаға барды. Үшеуі түнгі қызықтар қаттанып уақытты көңілді өткізеді. Бұл өткізген уақыттар әке мен бала арасындағы қатынасты нығайтып, Петерсонның өзі анасына түрмеге баратынын айтады. Бірақ енді баласына деген махаббат ашылған әке оны өз мақсатына пайдаланғысы келмей, бұның керегі жоқ екенін айтуда. Ертесіне әкесінің қарсылығына қарамастан Петерсон түрмеге қарай жол тартып кетті. Бұны білген Дони дереу көлігіне отырып оның артына түсті. Оның теледидарлық шоумен Морганмен кездесуін болдырмау үшін. Алайда барлығы кеш, Петерсон әкесінің не үшін оны көргісі келгенін ұғынып қойды. Ашуына мінген баласына Дони өзінің қаржылық мәселесі жайлы айтқысы келген. Алайда ол енді ештеңені тыңдағысы келмейді. Оның үстіне Морган да Дониге гонорарын беруден бас тартады, егер ол түсірілген материалға авторлық құқықты талап етпейтін құжатқа қол қоймайынша. Өзінің жалғыз баласымен қарым қатынасын құртып алғанын түсінген Дони сонда да берілмей Жемимен қарым қатынасын дұрыстауға тырысады. Келіні оны баласымен татуластыру үшін. Осы мақсатта ол дәстүр бойынша қалыңдық үйленбес алдын бөлек қонақ үйде жататын орынға барды. Қолына балмұздағын ұстаған Дони оның есігін қақпақшы болғанда ар жақтан басқаша дауыстарды естиді. Жеймидің Петерсонның бастығымен байланысы бар деп күдіктенген Дони балкон арқылы оның пәтеріне басып кіргенде қатты таңғалды. Сөйтсе Жейми Петерсон да өзінің туылған ағасымен көзіне шөп салып жатыр екен. Өзінің ұлын ұятсыз әйелмен некеден құтқару үшін Дони барлығын ұлына айтып бермек. Алайда Жейми қулыққа барып шындықты жасырып қалу үшін ақша ұсынады. Ақшаға қатты мұқтаж болып жатқан Дони келісті. Осылай неке күні де келеді. Дони бұл уақытта заңгерге салықтың қарызын төлейтін жолды тапқан айтып заттарын жинастыра бастаған. Кенеттен оның көзі баласының берген сыйлығына түсіп кетті. Қорапты ашқан ол ұлының бала кезіндегі ойыншығын көреді. Баласы осы уақыт бойы ол ойыншықты сақтап келген екен. Осы сәтте түрмеге түсуге деген қорқынышынан баласына деген махаббат асып түсіп, ол реперді ертіп алып тойды тоқтату үшін той орнына асықты. Петерсон Жемиге деген өмірлік махаббатқа уәде етудің алдында тұрғанда Дони пайда болды. Ол өзінің Петерсонның әкесі екенін мойындап, бәрінің көзінше $50,000 шекті сыртып тастап, Жемиге Петерсонның көзіне шөп салғанын мойындатуға мәжбүрлейді. Бұны естіген Петерсон тойды тоқтатып, Жемидің ағасын бір аударып түсіріп, әкесімен қосылып кетіп қалды. Бірнеше күннен кейін Дони түрмеге түспес алдан баласымен жақын достарының арасында қоштасу кешін ұйымдастырады. Сөйтсе Дони өзі түрмеге отыру туралы шешім қабылдаған екен, баласының ақшасын алмау үшін оның өзі ұсынған. Бірақ осы сәтте заңгер айқайлап кафеге жүгіріп келеді. Сөйтсе Дони $28 бәсіккен, жеңу мүмкіндігі 8000 коэффициентке тең семіз марафонда бірінші болып келе жатыр. Ол өз қарқынын финишке дейін ұстап, мәрені бірінші болып өтіп, Дониге $160,000 көлемінде қаражат алып келеді. Егер осындай видеоларды жиі көріңіз келсе, каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыз, қоңырау шалуды қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.